Бүгінгі жиындағы басты мәселе аграрлық саланы қолдау туралы болды. Ұлттық ғылым академиясының президенті Мұрат Жұрыновтың айтуынша, ауыл шаруашылығын дамыту үшін біріншіден қағазбастылық пен қажеті жоқ талаптардан арылу керек. Яғни кәсібін дөңгелету үшін берілетін несиенің пайызын төмендетіп, шаруадан міндеттелетін талаптар санын азайтқан дұрыс дейді академик. Сонымен қатар жерді тиімді пайдалану экономиканы қарыштап дамуына мүмкіндік бермек. Беретін несие 6% деп белгіленді. Менің ойымша ол да көп. 3%, 4%, 5% мен беру керек. Өйткені адамдарды, азаматтарымызды сендіруіміз керек. Ең бірінші кезекте біз мұна шетелге қарамайық, өзіміздің азаматтарымызға жақсы несие беру керек, төмен процентпен. Сонда ол мәселе шешіледі. Дөңгелек үстел басында шаруашылық жерді қайта сатуға немесе үшінші адамға жалға беруге тыйым салу керектігі де айтылды. Өйткені арада алып сату табыс көлемін азайтады. Ғалымдардың пікірінше жерді жалға бермес бұрын халықтың ауыл шаруашылығы туралы түсінігін қалыптастыру керек. Өйткені осыған дейін аграрлық саланы дамыту үшін несиелер берілген, алайда оны іске асырғандар өте аз. На жердің ұрпақтар барысында сатылмауы. Өйткені әрине бүгін біреу оны сатып алуы мүмкін, өзімізді қазақ болсын, орыс болсын, басқа болсын, Қазақстанның тұрғыны болса болды. Бірақ ертең оның ұрпағы оны сатам деп ойланса, қандай жағдай туады? Соның барлығының алдын алу керекпіз. Өйткені мына жалпы әлемдік өркениеттік тәжірибеде жер қайта сатылмау керек. Айта кетейік, осыған дейін жер мәселесіне қатысты құрылған комиссия 8 рет аймақтық отырыс өткізіпті. Оның 4-еуі Алматыда, 4-еуі Астана қаласында, қалғаны Ақмола мен Қызылорда және Атырау облыстарында ұйымдастырылған. Қазіргі күнге дейін жер комиссиясының бірыңғай орталығына 12458 адам хабарласыпты. Шенділерге қойылған сауалдардың 756-сына жауап қайтарылған. Колл-центрге қоңырау шалғандардың 80%-ға жуығы тұрғын үй салу үшін жер сұраған. Аршын Кемелжан, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.